Сәлеметсіздер оқушылар. Әдебиет оқу сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы көне қалаларға саяхат. Саяхат бөлімі. Өлеңнің және мәтіннің мазмұнын әңгімелейсің. Мәтіннен сұрақтың жауабын табасың. Бірінші тапсырма көне құмыра тауып алсаң, естейтініңді жаз. Көне құмыра тауып алсаң, әрине мұражайға өткізер едім. Түсініп оқы құмыра. Туған жердің құмына арнаған сан сапарды. Тапты бала құмыра мектебіне апарды. Сол құмыра табылған жіберілді қалаға. Алғыс айтып ғалымдар хат жолдады балаға. Рахмет саған балаған. Іс істедің бағалы. Ұлан байтақ кең одан құпиясы мол әлі. Құмыраңнан сенің де көп мәлімет алынды. Қазып алған жерінде қала болған кәдімгі. Аты отырар делінді. Көп еді үйлер, көшелер, туып өскен жерді жақсы біліп өсе бер. Мылтықбай Ербетов, мәлімет, дерек ақпарат, бағалы іс, пайдалы іс. Құмыраға ғалымдар неге қызықты өйткен ол тарихи жәдігерлер болып саналады. Төртінші тапсырма, көне құмыра, неден жасалды, көне құмыра қыштан жасалды. Ізден, құмыра табылған қала туралы не білесің? Отырар Орталық Азияның ең ежелгі қалаларының бірі. Тарихи деректерге сүйенсек, көшпендер мұнда 5-ші ғасырдан бастап өмір сүреді. Бұл кезеңде ол Фараб деп аталған. Шығыстың ең атақты философтарының бірі Әбу Насыр әл-Фараби осы қалада туып өскен. Білгенің жөн, Қазақстанның оңтүстігінде отырар атты көне қала болған. Отырар қаласының орнын қазғанда қыш ыдыстар көптеп табылды. Олардың кейбірінің үлкендігі адамның бойында екен. Қыш ыдыстарда астық, жем, құмыраларды су, сүт сақталған. Суретте нелер бейнеленген? Суретте құмыра, тайқазан, алтын адам бейнеленген. Бұл заттарды қайдан көруге болады? Бұл заттарды мұражайдан көруге болады. Қорындыла, туып өскен жерімді жақсы біліп өсе бер дегенді қалай түсіндің? Туған жер ауылым алтын бесігім. Оның адам өмірінде алатын орны ерекше. Киелі ұғым. Туған жер, туған ел деген екі ғана сөзде қаншама мағына, қаншама ой жатыр десеңізші. Сондықтан туып өскен жерді жақсы білу керек. Өзің тұрған жерде қандай музей бар әңгімеге дайындал. Алматы музейі, жаңа музей бұрынғы Верный балалар үйінің ғимаратына орналасқан. Музейде 40 мыңнан аса экспонат сақталған. Олар 11-ші дәуірге бөлінген. Алматының ежелгі тарихы, Алматының орта ғасырлық тарихы, қазақ мемлекеттілігінің қайнарында, жетісу этнографиясы, верный кезіндегі Алматы, 20-шы ғасырдағы Алматы, мәдениеттілігінің дамуы, альпинизм тарихы, желтоқсан, Алматы және елбасы, бейбітшілік пен келісім моделі.